Ойымда еш нәрсе жоқ. Күндегі әдетімше қызметтен келіп бет-қолымды шайып, кешкі тамақты алдыма ала бергенде әскери киімнің сыртынан күзгі пальто киген, аяғында құрым етігі бар бейтаныс жігіт кіріп келді. Қасында қақпа жақта тұратын көршіміз әрі біздің ағайынымыз Сейтқазы деген қарт. Ернінің ұшымен амандасқан болды да босағада тұрған орындыққа отырып, іше беріңіз дегенде ишарат көрсетті. Бір сұмдықты сезгенде ішім мұздап, тұла бойым тітіркеніп кетті. Мұндайда тамағынан ас өтеме, қолымды сүрте бастадым. Дастархан басында шешем мен әйелім отыр еді. Қарасам, олардың да түсі бұзылған сұп-сұр. Болсаңыз, мына бөлмеге кірелік. Орнынан тұрып төргі жаққа беттеді. Есікті жапты да менің аты-жөнімді айтып, сіз сол кісі боласыз ба? Деді көзін қадап. Иә, сіз тұтқынға алынасыз. Міне ордер. Тасқа басқан бір жапырақ қағазды ұсынды. Оқуға шақат қайда? Көз жүгірткен болдым да қағазын қайтып бердім. Епті қолымен тұла бойымды тінтіп шықты. Қозғалмай отырыңыз. Есікті ашып жаңағы көршімді шақырды. Қабаттасып шешем мен әйелім кірейін деп еді, оларды өңменнен итеріп, тұра тұрыңдар деп жібермеді. Пальтосын шешіп қойып үйдің ішін тінте бастады. Әр нәрсені төсек орынды аударып төңкеріп қарайды. Менде үн жоқ, не болғанымды, не дерімді білмеймін. Аң-таңмын. Үйдің ішінде көп қарағандай еш нәрсе жоқты. Дүние мүлікке қызықпайтын, басы артық зат жиналмайтын кез. Қазір әр үйде бар сірескен стенканың, қызыл ағаштың, жұмсақ диванның, неше түрлі кілем мен паластың бірі жоқ. Темір керует, этажерка, шкаф, бесік. Онда 5 айлық бала тұңғышымыз жатыр. Баламның көпшігінің астына дейін қолын жүгіртіп қарап шықты. Қабырғада ілулі тұрған дара ауыз мылтықты алып, босағаға сүйеп қойды. Енді этажеркадағы кітаптарды бір-бірлеп алып ақтарып қарауға кірісті. Кітаптың арасынан шыққан суреттерді таныс адамын іздегендей ұзақ қарап тұрады. Одан не іздейді, кімді табады? Жас кезімнен әдебиетті көп оқитын едім. Өмір бойы газет қызметкері болып кеткенім содан да шығар. Этажеркада тұрғанның көбі жаңа әдебиет журналының түптемелері. Ол кезде бір жылғы журналды соңынан қайта бастырып, тұтас бір түптеп кітап етіп шығаратын. Сәкеннің қызыл сұңқарлар, Бандыны қуған Қамит, Мұхтардың түнгі сарын, Бейімбеттің шұғаның белгісі, Кек, Саралаттан, Ғабиттің тулаған толқында, Көк үйдегі көршілер, Ғабиттің сұлушаш адасқан сияқты шығармалары және басқалары осы журналда басылатын. Бәрін қарай келе Теміртасты бөлек алып қойды. Мұнысына жол болсын. Сәбитте не жұмысы бар? Оның кітабына не іздемек? Мылтықты иығына асынып, Теміртасты қолына алды. Ал жүріңіз, сіз менімен барасыз. Шешем мен әйелім дауыстап жылап жіберді. Бесіктегі бала оянып кетіп қоса бақырды. Шешем сен үшін мен садақамын деп мені айналып жүр. Ешкімде туған анасын жек көрмейді ғой. Сонда да мен ол кісіні керемет құрметтейтін едім. Ақылды, парасатты, ұстамды, пейілі кең, мінезі жұмсақ жан еді. Я, бұл жылаудың тек басы екенін, бауыр етінен тірілей айырылып аңырап қалған қарт ананың көз жасы құрғағанша біраз уақыт өтетінін кім білген. Бұл өмір соқпағының қиын бір кезеңі болатын. Бүгінге дейін ақыл ойыңды, сана сезіміңді билеп келген сенім идеяларына сызат түсіріп, бұл қалай деуге белгісіздік жан дүниеңді жегідей жеп, тұңғиықтан шығудың жолын таппай булығатын шерлі күндердің алда тұрғанын кім сезген? Бұл кезең тек бір менің емес, қарапайым тілмен айтқанда менің көкемдей адамдардың, тіпті есімдері ел аузында аңызға айналған небір асыл жандардың тағдырын тәлкек еткен үлкен зауал екенін кім түсінген? Қолында бір шумақ кілті бар күзетші ұзын коридормен мені алдына салып айдап әкеліп, құлыптаулы бір есікті ашып кіргізді де сырттан қайта жапты. Бір
аттап қалшиып тұрып қалдым. Ені 3, ұзыны 4 метрдей тар камера. Жары сұр семент. Екі жақтауда жұпыны төсек орын. Темір торлы шағын әйнектен ала көлеңке жарық түседі. Қанша уақыт тұрғанымды білмеймін. Келдің екен, жоғары шық, олай тұрма деп маған қарай жақындады. Қолын артына ұстап, осы бөлмені әрлі-берлі кезіп жүрген қарт адам. Бурыл тартқан сақал мұрты көптен ұстараның жүзін көрмеген. Маңдайынан қашып, тек құлағының үсті мен желке жағында қалған бұйра шашы ұйпаланған. Орта бойлы шымыр денелі келбетті адам, жас шамасы 50-дің үстінде. Әуелі секем алып шегінкектеп едім, бірақ дауысы, үні құлаққа жағымды естіліп, көз жанары сүйкімді болып көрінді. Менің киім кешегім, тұрпатым, қауіпті ұры қарыға ұқсамаса керек. Ол да бірден жылы шырай көрсетіп, қашан қалай келгенімді сұрай бастады. Мен осы әкелген бойы екенін, не айтатындарын білмейтінімді, өзімнің қайда қызмет істейтінімді түсіндіріп жатырмын. Тым жас екенсіз. Комсомол мүшесі шығарсыз. Я, комсомолецпін. 24-темін. Япыр-ай. Сендерге де кезек келіп қалғаныма. Бұл кісі шынында маған қысылшаңда қол ұшын беріп, жөн сілтеуші болды. Бұрын соңды көрмеген жағдайға душар болып, жүрек лоблып, бойыңды қорқыныш билеп тұрғанда, көңіліңді орнықтыратын сөз естігеннің өзі қандай. Ол кісіге мен өмір бақи қарыздармын. Ұлты латыш екен, облыстың бас мал дәрігері. Соңғы уақытта колхоздар мен совхоздарда сиырдың аусылы шықса, осыны зиянкестікпен таратып отырсыңдар деп кінә тағып тұтқынға алған. Ал менің байқауымша еліне опасыздық жасап, қастандық істейтін өзінің сүйген кәсібін қиянат үшін пайдаланатын адам тәрізді емес. Өткен іске өкініп бармағын тістеген сипаты байқалмайды. Осы беймағлұм жағдайда отырғанның өзінде саспайды, салмақты. Әрине, қай кезде де адамдық сипатыңды жоғалтпау үшін үлкен күш керек, ішкі терең сезім керек. Бір сәтте. Сенен әлі жауап алған жоқ. Байқа бала, қандайда кінәң болса, бірден айтып мойындап құтыл. Бәрібір айтқызбай қоймайды. Ал еш кінәң болмаса, онда шыдап бақ. Талай күйге түсіруі мүмкін деді. Мұнысы шындық екен. Соңынан көзім жетті. Бір күні үйден тамақ келді. Алдында қандай күндер тұрғанын қайдан білесің? Мына құйрық пен сухариді, қантты әр қалтаңа бөліп салып қой. Жүрек жалғауға керек болуы ғажап емес деді. Күндер өтіп жатыр. Октябрь мерекесіне жақындап келеді. Кейде жел көшеде тартылған музыканың дауысын жеткізеді. Мейрамға дайындық қой. Биыл ұлы октябрьдің 20 жылдығы. Мүшелді мереке, үлкен той. Оқушы енді аңғарған болар. Бұл айтулы 37-ші жыл болатын. Бұл бір жағынан белгілі өлеңде айтылғандай, кең де байтақ, орман мен өзендерге толы елімізге тұрмыс жақсарып, өмір көңілді бола бастаған, қуып жетіп, басып озу ұранымен иін-тіресе алға ұмтылған, ал біздің бір ғасырлық секіріс жасаған, туған өлкемізде тау қопарып, тас жарып, түрксепті салып жатқан, әуеде гәкку қалықтап, жыр атасы Жамбыл Сталиндей көсеміне теңеу таба алмай қиналған. Мырқымбай келіп, темір тұлпардың тізгінін ұстаған, жаппай аттаныс, үлкен серпіліс кезеді. Осындай дәуірлеу, өрлеу, тіпті шаттық үстінде екінші жағынан кірпідей тікенекті қанды шеңгелдің жез тырнақтары
Нешеме жазықсыз жанға қансырата қадалып, адам өмірі қара күштің ойыншығына айналып, ақылға қонбас сұмдықтың өршіп тұрған кез еді бұл. Өмірде талай затты ұмытқан шығармын, бірақ ноябрьдің 13-ші күні ертеңгісін алғашқы жауапқа барғаным есімнен кете қоймас. Жүрегім дірілдейді. Әлі үміттімін, біреумен шатастырып алған шығар, қазір анығы ашылар, қайтарып жіберер. Қалай, ойландың ба? Болды. Тергеушінің алғашқы сұрағы. Шағын бөлме, төрде стол, қарсысында орта жерде табуретка. Мен сонда отырмын. Тергеуші шешек дағы бар, ботқа бет, қисық көз жігіт. Жас шамасы менен 3-4 жас үлкен болуы мүмкін. Алдында жатқан бірнеше бет машинкаға басылған қағазға көз жүгіртті де, «Кәне, жазуға қағаз қалам берейін бе?» деп столының тартпасынан аша бастады. Істеген ісімді, қашан мүше болғаныңды, кім тартқанын, ненің мүшесі, өздерінің ұйымдарының қандай ұйым, жігітім қайда отырғаныңды білесің бе? Бұл сенің қылжағыңды көтеретін жер емес. Босқа уақыт алма. Сенің контрреволюцияшыл ұлтшыл ұйымының белсенді мүшесі екен бізге мәлім. Соны мойындап, өз қолыңмен жазып бер. Қашан кірдің? Тағы кімдер бар? Қандай тапсырма орындадың? Түсінікті ме? Деп тіктене бастады. Өңім түгіл түсімде көрмеген, тіпті ойыма келмеген зат айтып отырғаны. Ондай пиғыл түгіл біреудің үкіметке тіл тигізген сөзін естісем, ызадан жарылып кете жаздайтын кезім. Бұған не дерсің? Жоқ, ешқашан ондай ұйымға мүше болып көрмегенімді айтам. Бірақ ол осы сұрағын оқта-текте қайталап қойып, қағазына үңіледі. Онда не жазылған? Тағы бір пәлесін шығармаса игі. Жаңалық жоқ. Кәне, жазасың ба жоқ па деп кейде қасыма келіп үстіме төніп тұрады. Бір кезде телефонмен біреуді шақырып алып, оған мені бақтырып қойып, өзі тамаққа барып келді. Мен отырмын. Әңгіме сарыны баяғы, күн кештетті. Көрші бөлмелерді кілттеп кетіп бара жатқандары байқалады. Шам жағылды. Қарным ашқаны өз алдына шашай бастағанымды сеземін. Тамақты айтсам әуелі жаз, содан соң барасың. Біз былай келсейік дейді. Қазір сен мүше болғаныңды мойындап, тек бір ауыз сөз жазып қолыңды қойып бер. Мен сені өзім асханаға апарып тойғаныңша тамақтандырып, орныңа жіберіп, тынықтырайын, қалғанын соңынан көре жатармыз. Қалай, келістік пе? Маған бұл ұсыныс ұнамады. Мен жоқ деп басымды шайқаймын. Сөйтіп күнді түнге ұластырып, кірпік қақпай таңға жеттім. Ертеңне Қобыландин деген басқа тергеуші келді. Жаңағы досымдай ұрыншақ, қызуғанды емес, егде тартқан, жасына қарай отырыс-тұрысы салмақты, алды кең адам сияқты. Әскери атағын ажырата алмадым. Ол терезе жақта отыр, жағасындағы белгі маған анық көрінбейді. Бұл да қалай, мойынға аламыз ба? Дегенен бастады. Бірақ сөзінің төркіні зілді ызғарлы емес. Тергеуші менің айтқандарымды көңіл қойып тыңдап отыр. Осы шіркін мені сөйлете келіп жарға жықпай ма? Деп қауіптенем. Ұйқы жоқ, тамақ жоқ. Осылай екінші күн өтті. Бұрынғы досым қайта келді. Мен бір жағынан қалжырап шаршайын десем де, әзірге өзімнің арымды қорғай білгеніме іштей ризамын. Сана сезімім айқын. Мен саған бір шындықты айтайын, деді тергеуші. Осы отырғанда сен қол қоймасам, мойындамасам, құтылып кетем деп ойлайсың ғой. Жоқ, қателесесің. Құтыла алмайсың. Құтқармаймыз. Мойныңа алма, сені біз бәрібір соттаймыз. Әйтпесе қалай? Өзің ойлап қарашы, бүгін ұстап ертеңіне босатып жатсақ,
Бізде не бедел қалады, олай болмайды. Бұл НКВД деп қолын жоғары шошайтып қояды. Сонда қалай болғаны? Үйім болған соң оның мақсаты мүшелері болуға тиіс. Бұған не деймін, кімдерді айтамын, әттең өзіме қоса ала кететін қас дұшпандарым да жоқ екен. Ал бірге жұмыс істеген жолдастарымды көгендей бастадым. Обал емес пе? Ертең сот үстінде бетіме түкірмей ме? Жоқ, не болса да өзіммен өзім кетейін деп қайта қатаямын. Есіл дертім тергеушінің алдындағы 10 шақты бет қағазда не жазылды екен ішінде. Мен орнымнан қозғалып бой жазған болып алыстан көз жүгіртемін. Бірінші бетінің орта жерінде тізім бар секілді, екі жағы ашық. Бұл кімдердің фамилиясы? Неге ол өзі оқиды да қояды? Мен туралы айтылған болса, мынауы қалай деп сұрақ қоймас па? Тіпті түсініксіз. Сенімен қашанға әуре боламын, білесің бе менің кім екенімді? Деп орнынан тұрды. Менің фамилиям Өнербаев. Мен сен түгіл сенің әкеңдей адамдарға тізе бүктірдім, білдің бе? Қарағандыдағы училищеде оқып жүргендердің өзінде шақырумен барып Сәкеннен жауап алған көкеңмін. Бұлардың шынында өз адамдары жетіспей қалып сырттан адам қатыстыртатынын мен де байқадым. Облыстық радио комитетте жұмыс істейтін таныс жігіттің кешкісін осында жауап алып отырғанын өтіп бара жатқанда есіктен көзім шалған. Сәкен де әуелі маңғазданып отырғанды, соңынан мұрнын біртіндеп жұла бастағанда құрдай жорғалады дейді. Өтірік пе, шын ба? Сәкеннің садағасы кет. Сәкеннің аруағы атсын сені. Тырнағына тұрмайтын қарабет деймін ішімнен. Әй, сен ұйықтап барасың ба? Тоқтат, давай жаз деген дауыс түпсіз терең ойымды бөліп жібереді. Бірақ осы сұрақтың мен үшін енді әсері жоқтың қасында. Оған бойым үйренді. Құдай біледі дейін. Осылардың қолдарында ешқандай дерек жоқ деген ой туды. Түскі тамақ кезінде тергеуші айнала жүгіріп басқа ешкімді таба алмаған соң қасыма татар машинисткасын отырғызып, мынаған кірпік қақтырма деп тапсырып кетті. Жаңағы әйел алдындағы қағазды әрі-бері ақтарып, сіздің фамилияңыз нешік болады деп сұрады. Айттым. Онда сіз өзіңізді бекерге қинайсыз. Мен сіз туралы өте көп материал печатать еттім. Лучше вам признаться демесі бар ма? Шаршап отырсам да күліп жібере жаздадым. Тілімнің ұшына бірер жақсы сөздер де келіп қалды, шыдадым. Осының өзінен қолдарында мені қарайлайтын нақты дәлелдері жоқ екенін, тек еріксіз мойындатқысы келетінін таңға аңғардым. Әрине, күні-түні аштан-аш жауапта отыру арыңа тиетін балағат сөздерді есту жүйке тамырыңды қажытады, діңкеңді құртады. Бұған екінің бірі шыдауы мүмкін емес. Әсіресе күйрек сезімтал немесе денсаулығы кеміс жас үлкен адамдар үшін өте қауіпті. Есіңді тандырып жындандырудан тайынбас бұлар. Адамның шыдамдылығының да шегі бар емес пе? Түбі бір өлім ғой деп морт-сыну ықтимал. Бұлардың көздегенінде сол. Ал ырқына бір көндіріп алған соң 40 өтіріктен асып түсетін ертегі жаздырады. Жауап алудың бұл тәсілі де өте қауіпті. Кім ойлап шығарды екен? Онда біз мұның конвейер деп аталатынын, ал түпкі сыры жоғарыда жатқанын, тұтас бір қисынсымақ екенін білгеніміз жоқ. Осында бір татар тергеушінің ойлап тапқаны деп естігенбіз. Менен әл кетуге айналды. Тапжылмай отырғаныма 3-ші тәулік. Үйдің іші буылдыр тартып, көзім еріксіз жұмыла береді. Жұмсам болды, алдыма тамақ келеді. Міне жолдасым есіктен кіріп келеді. Қолында бір табақ ет, буы бұрқырап, иісі үйдің ішін алып барады. Бір жерде шешем бауырсақ пісіріп жатыр.
әшейіндегідей кесемді ұстап қасына барып, қызыл күрең бауырсақты уыстап сала бастаймын. Шіркін дәмін. Ей, аузыңды жап, не шайнаңдап отырсың? Көзімді ашып жіберсем әлгінің бірі жоқ. Тек алдымдағы тергеуші әппақ сәйкеге сары майды қалың жағып күйсеп отыр екен. Тамсанып түкірігімді жұтамын. Кейде өз-өзімнен үрейленемін. Жаңа қалғып кеткенде байқамай бір пәлеге қол қойып жіберген жоқпын ба, деп зәрем ұшады. Көз қарауытып ашығып жүрген күндері далаға шыққан кезімде қалтамдағы оны-пұныны асыға жұтып талғажау еткенмін. Тек ішкі қалтамдағы құйрық дененің қызуымен иістеніп кетіпті. Оған қарайтын жайым жоқ. Жұтып жіберген соң бірақ білдім. Енді міне аузымнан сасық иістің бұрқырап тұрғаны аштық не жегізбейді деген осы екен ғой. Көзім еріксіз жұмылып кетеді. Аш отырғандықтан ба, әлде елдегі кешегі 30-шы жылдардағы өзім көрген аштық көрінісі елестейді де көз алдыма. Қаланың базары толған қайыршы, киімдері тозған жыртық тесік, екі омырауын қаусырынып, бүрісіп жүрген құр сүлде. Беті күлбіреп іскен, сүзіліп қарап тұрып, сатушының көзі тайса болды, тақтаның үстіндегі тамақтың қолға ілінгенін ала қашады. Қуып жеткенше етпетінен құлап әлгіні аузына тығып түйіле-мүйіле жұтады. Қандай сұмдық, жылағың келеді. Қалада бұларға откачевниктерге арналған асханалар бар. Азық-түліктен жәрдем көрсетілуде, бірақ бәріне жетіп үлгіре алмай жатыр. Аш тым көп. Ауылда ше. Газет таратуға шыққанда көргенмін. Қай ауылға келсең де селсоқ, түсініксіз бір тыныштық. Түтін шығып жатқан үйлер сирек. Қай үйге кірсең де шай орнына лаурыңды немесе нанның күйігін аққұманға салып жатқанын көресің. Нанға не қосып пісіретінін түсініп болмайды, қап-қара тастай қатты. Келесі ауылға жету үшін көлік жоқ. Табылса өгіз, болмаса сиыр жегіп береді. Осындай жоқшылықтың өзінде бір үй кетәрі демейді-ау. Мұндай шыдамды, мұндай төзімді халықтың садағасы кетпессің бе? Ойлай берсең ойдың шегі жоқ. Қысқартып айтқанда, осылай аштан-аш қалғып мүлгіп қатарынан 5 күн 5 түн өткіздім. 13 ноябрьде тергеушінің есігін ашсам, 18-не жексенбіге қараған күні өліп талып әзер шықтым. Шықтым деймін-ау. Ал осы 5 тәуліктің ішінде 5 адамның алдында болдым. Бірінде аш отырған менің көзімді қызықтырып, Алматының апортын жеп, Школьников деген еңгезердей біреу тұрды. Маған көзі түссе жүрегі айнып, алма тамағынан өтпей қалатындай теріс қарайды. Бір кезде босағада отырған маған жетіп келіп, сендей иттің күшігі менің қолыма түскенде, әлде қашан шілікпесін шығарып, теуіп қала жаздайды. Түсі суық екен, мына дырау қолдарын жұмсаса, мерт қылуы сөзсіз. Әуелден бұған тап болмағаныма шүкір. Осындай әпербақандардың талай адамды ең жанды жеріне ұрып тепкілеп көрсетпеген қорлығы қалмағаны қазір анық болды ғой. Соңғысында мені ең үлкен бастығы Титовтың кабинетіне алып барды. 4 шпал полковник, жанында кішкентай Браунинг, самайына ақ кірген сымбатты кісі. Бет әлпеті татарға ұқсайды. Оның айтары қысқа болды. Алды да қазақша сыпырып боқтады. Сөздігі жеткенше балағаттады. Қол қоймағанда, мойныңа алмағанда құтылып кетем де ойлайсың ба? Көрсетейін мен саған құтылғанды. Карцерге, деп қолын бір сілтеді. Дүние кезек деген бар. Мен қазір осы кабинеттен мойныма қаратас байланғандай, еңсемді көтере алмай, тәлтіректеп зорға шығып бара жатсам,
Бірнеше жылдардан кейін табалағаным емес, тағдырдың жазуы шығар. Өзі қазған орға өзі жығылып, сүйегі әлде қайда қалатынын, ал мына кабинетке кеңсенің үйін алмастыруға байланысты облыстық газеттің редакторы ретінде менің бұл жолы аяғымды нық басып келіп төрдегі столға емін-еркін отыратынымды Титов ол кезде қайдан білсін. Карцер, айта беретін зынданның бір түрі дер едім. Төрт бұрышты, төбесі мен едені айнала қабырғасы тас цемент, терең апан. Жаңа ғана мені бұрыштағы тесіктен баспалдақпен түсірді. Іші ызғар салқын екен. Жауда біреуің болсын дегеннің кебі сол күнгі кезектегі кілтші әскерде менімен бірге болған Көшен Отарбаев болып шықты. Бұрын кездескенде осында істеймін деуші еді. Мені танымаған болып қабағын түйіп, тезірек деп түсіріп жіберді. Бұрыннан 7-8 адам отыр екен. Қара көлеңкеде шыра мытқаным облыстық тұтынушылар одағының председателі Алғазин, судья Отай Қасенов болды. Екеуінде сыртынан білемін, естуім бар. Алғазин төре тұқымынан дейтін. Ал Отай біздің елдің жігіті, жағалбайлы. Басқалары орыстар, ұшқыштар. Мұндас адам өзара тіл тапқыш келеді. Сұрасып та үлгердік. Аэропортта самолет құлап, бұларды соған айыпты зиянкестер деп тауып, өздері мойындарына алмаған соң осында алып келген. Іші едәуір салқын, бірінің соңынан бірі тізіліп тыным таппай кезеді. Еденге жүреңнен отырып көпке шыдай алмайсың. Ал мен болсам бірнеше күннен бері ұйқының зарын тартып, әрі аштықтан бұралып келгенмін. Бір бұрышқа пальтомды бүркетіп құлай кеттім. Қатты ұйықтап кетсем керек. Тұр, нан келді деп жұлқылағанда көзімді зорға аштым. Қарасам, әрқайсы кезекпен барып төбенің орта жеріндегі электр шамы жанып тұрған тесікке қолын тосады. Мен де сөйттім. Төбеден 200 грамдай қара нанды тастап жіберді. Қағып алдым. Мен бұрын соңды мұндай тәтті нан жеп көрген емеспін. Тез таусылып қалмасын деп өзімді алдарқатып, бір шетінен үзіп алып, ұзақ шайнап, суын жұтамын. Бұл тәулік бойғы азығым. Қандай кінә тағады маған деп өмірімді тағы да ой елегінен өткіземін. Қызметке араласқаныма көп болған жоқ, 4-5 жылдың шамасы, көбіне студенттік күндерім есіме түседі. Ол жылдары педагогикалық техникум, Ақтөбедегі жалғыз арнаулы оқу орны. Қоғам өміріне белсене қатысамыз. Митинг, жиналыстардан бізді қалдырмайды. 20-шы жылдардың аяғында изімдер мен шиналар көбейіп, дискуссия, пікірталас, айтыс қызып тұрған кез. Соның аяғы осы күнгі тілмен айтқанда күш көрсетуге әкеліп соғып, Астана жақтан Ақтөбеге жер аударылып келді. Бір қатары бізге техникумға орналасты. Енді ойлап тұрсам, бұл кейіннен жаппай жазалауға ұласқан үлкен дүбірдің басы екен. Көп үйдің түндігін желпілдетіп, шаңырағын ортаға түсірген қара дауылдың шаң беруі екен. Ұзын шумақ оймен айнала кезумен ұзақ күнді кешеткіздім. Көздің шырынын алғымыз келсе бір-бірімізге тақалып, қырындап жатамыз. Жамбасқа сіз білінгенде екінші бүйірге аударыламыз. Аяқ-қол ештеңе емес қой, қалай жатсаң да үйлесе кетеді. Ал бастың бабы табылмайды. Жастануға керек десе тас не кірпіш те жоқ. Ақыры кружканы пайдалануға тура келді. Анау-мынау көпшіктен кем соқпайды. Бір мезгіл тыным алып, тоңып бара жатқан соң, жатпай тұрып қайта кезуге кірісеміз. Енді денеміз көпке дейін жылынып болмайды. Киіміміз көптен алмастырылмаған, бит дегенің балақтан кіріп жағадан шығады. Біздің көрген осы күнімізді тозақтан кем деп
кім айта алады? Мұнда түскелі бір аптадай болды. Күнді санап азаптан құтылуға зармын. Мына айнала цемент карцерден шығып, жаман да болса төсегі бар камераға бір мезгіл беретін сұйық сорпасын жесем деймін. Бірақ менің қай дегенім болып тұр. Адамның көптігінен карцердің іші буланып, қабырға дымқылдана бастады. Таң атысымен бәрін қайта шығарып алып кетті. Түнде этапқа айдауға әкелгенге вагондар әзір болмай, басқа жерге сыймаған соң қамаған екен ғой. Жөкең шығарда маған ішіне 2 қасықтай сарымай салып, бір қалта тары беріп кетті. Бұл Жөкеңмен ақтық кездесуім екен. Артында жалғыз ұлы Темірәлі қалды. Менің серігім қиял, ой, өткен-кеткенді еске түсіру, алда не боларын білмей тоқырау, үрейлену болғаны қашан. Оңайлықпен жіберетін емес, оны ішім сезеді. Бірақ не болғанда да арыңды, ақтығыңды сақтағың келеді. Ешбір кінәң болмай тұрып, өзіңді өзің ұстап беру, өзіңді жаумын деп қаралау ақылға сыймайды. Құдайға шүкір, әзірге ақылдан адаса қойғаным жоқ. Есімнен танатын күйге жетпесем болғаны. Басқасының бәріне шыдауға ант етемін. Жөні жосығы жоқ кінә тағатына ызаңды келтіреді. Неге адамды сонша пақыр санайды? Тергеушінің сенің мойныңа алмауыңның өзі сенің жауыздығыңды көрсетеді. Біздің мекеменің атына кір келтіргін келетінін дәлелдейді деген сөзіне не айтарсың? Жоқ, ешбір мекемеде менің жұмысым жоқ. Мен тек өзімнің ақтығымды қорғағым келеді. Ешбір мекеменің беделі үшін мен өзімді құрбан ете алмаймын. Ал жоқ нәрсені мойындаудың ақыры неге соғатынын білемін. Жақында Ырғыз аудандық партия комитетінің секретары Тасболатовқа, аудандық атқару комитетінің председателі Асқаровқа және басқа бір топ адамға сот болды. Сот емес, сот деген құр аты. Дастарқан басында дәм тату ұйымының жасырын мәжілісі болып, шаруашылық науқанға шығу алдында ат көліктеріңді әзірлеңдер, көтеріліске дайын тұрыңдар делініп, құдық бітеліп қалса, зиянкестікке жатқызылып, қысқасы, барлық істің оңы айналдырылып көрсетіледі. Ақырында екеуі атылып кетті. Алдында мен осы процеске қатысуға тиіс едім. Газеттің редакторы Меңетай Жақсылықов сен соған барасың деп ескертіп қойғанды. Бірақ соңынан қол болды, болып кетті. Бақсам, сол күндері-ақ маған құрық төніп тұр екен. Қатыспағаным қандай жақсы болған деймін қазір. Өтірікті шындай қылып жазып, жазықсыз адамдардың өліміне еріксіз ортақтассам, өмір бойы көңілімде дақ қалар еді. Қара қылды қақ жаратын әділдік бізде деп жүргенде не болып барамыз? Мұны жоғары жақ білем екен. Осымен карцерде 12-13 күн отырдым. Тағы жауапқа шақырды. Бұл жолғы тергеушім тығыршықтай тапал жігіт. Бөлмеде 2 адам отырады екен, екіншісі есеп қызметкері болса керек. Мені әкелгенде басын көтеріп қараған да жоқ. Қасындағы шөтмен бола берді. Өзің бітіпсің ғой. Болды, тергеушінің аузынан шыққан алғашқы сөзі. Бұл айтқаны шындық. 20 шақты күн ашыққан адамның не сыйқы болсын? 2 ұртым солған, адырайған 2 көзім қалған. Сақал мұрт өскен, міне кескінім. Ерегістен не пайда, білген көргеніңді жазып беріп құтылмайсың ба? Бұл естіген әңгімем. Тіл қатпадым. Бұрынғы сарын қайта басталды. Ақыры болама мұның. Бірақ тергеушінің лебізі жұмсақтау. Екеуі отырғандықтан ба, балағаттау жоқ. Тергеуші Нұрмағамбет Құлмұхамедов деген кісі. Сол отырыспен біраз уақыт өтті. Бір кезде тергеуші қолына қаламын алып, протокол жазуға
ыңғайланғанда қуанып кеттім. Бас жоғы белгілі мәлімет. Аты жөнің, туған жылың, қайда туғаның? Бірінші сұрақ. Сіз контрреволюцияшыл ұлтшыл ұйымның белсенді мүшесі болып табыласыз. Осыны мойныңызға аласыз ба? Деп жазып, маған дауыстап оқып берді. Ешқандай контрреволюцияшыл ұлтшыл ұйымға мүше болып көргенім жоқ, деп жауап қайтардым. Бірақ жазбады. Қаламын қайта қойды. Сен асықпа, ойлан. Жоқ, ойланатын еш нәрсем жоқ. Ондай ұйымға мүше болып көрген емеспін. Тағы да біраз уақыт өтті. Ақырында айтқан жауабымды жазды. Екінші сұрақ. Сіз шыныңызды айтпай отырсыз. Адал шыным осы. Үшінші сұрақ. Сіз байдың баласы екеніңізді мойындайсыз ба? Жоқ. Менің әкем бай болып компискеге немесе кулак ретінде жазаға ұшыраған емес. Ойланып жауап бер. Уақыт бар, асықпа. Мұқан ет тірі, оқымаса да әр нәрседен хабары бар адам. Бос қарап жүрмейді. Бір нәрсенің басын шатыйды. Мешін тауықта, аштыққа, қысықта поселкеге барып, 3-4 орысты ертіп үйге әкелді. Олардың құлаш-құлаш ауы бар. Үйдің қасындағы қара суға мұзды ойып, ау салып, шортан, лақа, қара балық, ақ тыранды үйге тау қылып үйеді. Үстін мұзбен бастырады. Өзі жөнді орысша білмейді, бірақ «Ей, тамыр» деп бастап қалай болса да түсінсе алады. Шанаға атын жегіп, оларды поселкеге апарып тастайды. Қайтарында қапшық-қапшық үн келеді. Сөйтіп қалаға қатынап жүріп, естіп, біліп келген болуы керек. Мұқан көрші ауылдың Жайлабай, Қалматай деген өзі қатар адамдарын бірігіп кооператив ашты. Товардың есебін жүргізеді. Былғарыдай жылтыр қара матаны загран біреудің бейқасап шыт деп жатады, өлшейді. Онда метр жоқ, аршын. Маған түр-түрін айтып отырып жаздырады. Пәлен аршын мауыты, бүктеме дейді. Мен кейде бүктеме деген сөзді ұмытып қалып, 2 қабат па деп сұрасам, ой ақмақ, мата екені 2 қабат болмайды, әйел 2 қабат болады деп қолындағы аршынмен арқамнан тартып жібереді. Қайқаң ете қаламын. Мұқан зәдінде қатал адам. Ең жақсы көретіні шешем. Аса бір сабырлы, салмақты, сәл тұйықтау еді. Сол қадірлі анам ең бір қысылшан кезде 45 жылдың мартында дүние салып, қаланың барлық магазиндерін аралап, аққыр табылмай, ішінен 5 метр марлыға, сыртынан 800 сомға базардан сатып алған, ұсталған простыня оранып кетті-ау. Ал қазір кез келген үй мұндайда неше түрлі. Жібекке місе тұтпай, метрлеп мақпал жыртады. Бие сойып, 10 сомдап садақа үлестіреді. Әрине, өлікті ақ жуып, арулап қою керек. Бірақ әр нәрсенің реті бар емес пе? Рәсуаны шариғаттың өзі де қостамайды дейді ғой. Ауылда бірінші болып мектеп ашқанда Мұқан. Қалаға қатынағанда Хайреддин деген бұрыннан мұғалім болған бір қарт татарды алып келді. Оқыту ақысы бала басына 1 баспақ. Соңынан оқитын бала көбейіп, мектепті орта жерге көшіруге тура келді. Осылай оқып жүріп бастауыш мектепті бітірдім. 24-ші жылы Владимир Ильич қайтыс болғанда, Бейімбеттің жыла еңбекші көсемінен айрылдың деген өлеңін жаттап алып, тақпақтап айтып жүрдік. Құр жылама, өсиетін орында, деп Бейімбет халқын әрі жұбатып, әр ақылын айтады. Сол жылы комсомол қатарына өттім. Ауылдағы ұяның хатшысы болдым. Бірақ еш нәрсе түсініп жарымаймын. Бар білетінім округтен келген комсомол өкілдерінің қасында жүремін. Атқа мінгесіп келесі ауылға жеткізіп саламын.
Киім-кешегіміз бүтін, тамағымыз тоқ. Мұқаң орыстармен сабан әкелді. Кіші ағайым бер тағы сабанның тұтқасын ұстайды. Мен ауылда бола қойсам, өгізді жетелеймін. Көбіне атқа мініп жерді тырмалаймын. Түрен тимеген тың жер тары бітік өнеді. Жазда бастырып үлгірмеген тарының бауынан зорат салады. Қар түскенше шетінен алып қырлы тас катокпен бастырады. Өзіне керегін ұраға көміп ауысқанын қалаға сатуға апарады. Сонау ордың бойынан бүкіл ауыл болып 10-15 арбамен қостанып шығарады. Өгіз аяңмен 4-5 қонып қалаға жетеді. Тарыны ол кездегі Ақтөбедегі бірегей кәсіпорын ақ диірменге элеватор өткізіп, қазір драмтеатр тұрған жерде орналасқан ұсақ дүкендерден шай, шекерін, матасын алып ауылға қайтады. Еркін сауда ыңда жоқ, шыңда жоқ. Бұл кезде тек біздің үй емес, жалпы жұрт күйленіп, шаруашылығы оңалып қалды. Кооператив дүкеніне елдің ортасынан Қаршыға деген жерден әдейі үй салынды. Ауылдағы қат танитын санаулы адамдардың бірі Мұстапа дүкенші болды. Жұрт көп керегін осы кооператив дүкеннен алуға үйренді. Қазір байқасам, бұл нептің тұсы екен. Лениндік жаңа экономикалық саясаттың нәтижесі тұтыну кооперациясының өріс алған шағы екен. Одан әрі тап күресі шиеленісіп, астық дайындау, колхоздастыру науқандары басталды. Кулакты тап ретінде жойылу сойылы жай шаруалардың басына тие бастады. Анау бай, мынау орташа, анау атқа мінер, мынау қожа молда делініп ауыл жіктелді. Байларды молданы қойдай қу қамшымен деп өлеңдеттік. Шашал десең бас алатын шолақ белсенділер қолына түкіріп, осы қалай деген адамдарға қамшы үйірді. Бітіп болмайтын өзара салық салынып, тап жерді қассаң да тап деп біреулердің сақалына жармасып басын жарға соқты. Әншейіндегі жуас тума туыстар Мұқаңа да көз алартып сені компискелеу керек, өзіңді ит жеккенге айдау керек дегенге келді. Міне осының бәрін көрген тықыр таяғанын сезген Мұқаң осы бір түнде әйел бала шағасын арбаға тиеп Ақтөбеге жол тартты. Аз да болса беделі шығар, сыйлағандары шығар, әйтеуір көштің алдын кес-кестеп тұра қалған әкім қара болған жоқ. Мұнда келіп өз көлігімен Красный локомотив дейтін артельге кірей тасыды. Міне әкем бай болған ба, жоқ па, үкіметтің қасыма, досыма өздерің айыра беріңдер. Сонымен не жазамыз, әлде? Ойлан, деп қояды тергеуші. Біраз отырғаннан кейін тергеуші мынаны оқып шығып, қолыңды қой деп 3-4 бет қағазды ұсынды. Мені одан әрі азапқа салмағаны, діңкемді құртпаған үшін бұл кісіге алғыс айтуға әзір едім. Енді ұзаққа бара алмайтын қалдемін, түбі бір өлім ғой. Осыларақ мұратына жетсін деп қол сілтеуге тақалдым. Шынымен айтып отырма, әлі де сенбеймін. Осылай күдіктене отырып протоколды оқып шықтым. Айтқан жауабымды сөзбе-сөз дұрыс жазған сияқты. Мені алдап соңынан арасына сөз қосып жазып жүрмей ме деп жазуларға үңіле қараймын. Қараған сайын жолдарының арасы алшақтау болып көрінеді. Не де болса деп әр беттің аяғына редакцияда материал жазғанда қоятын жалғасы бар. Соңы деген белгілерді соғып қолды қойдым. Ал енді жүр деп бөлмеден алып шықты. Мойнымнан үлкен жүк түскендей аяғым жеңілденіп қалыпты. Осымен бітті ғой, босатып жіберер, немесе камераға апарар деп қуанып едім. Жоқ, олай болмады. Карцерге қайта әкеліп жапты. Бірде мені дауыстап шақырып карцерден алып шықты. Қақпадан көшеге шығып ірге жолмен жүріп келеміз. Жан-жағыма қараймын, дүние қаз қалпында әрлі-берлі ағылып жатқан жұрт. Көп үйлерден түтін шығады. Мына бұрыштағы биік ақ үй Актюбинская правда газетінің редакциясы.
өзім күнде кіріп шығып жүрген үйім. Ауласының ішінде жабық дүкен бар. Карточкамен тамақты содан алып тұратынбыз. Біздің кеңсе ар жағында, осыған жалғас үйде. Қазір кіріп барсам, мені фотолабораторияға алып келген екен. Сақал мұртым бар, шаш өсіп кеткен, өзім жүдеумін, бірақ ерегісіп әдейі күлімсіреп түстім. Бір қырынан да түсірді, онымен қойған жоқ. Шығып бара жатқанда бір тар жерге апарып қара бояумен бармақтарымды бояп ақ қағазға бастырып алды. Бас бармақты өз алдына тағы бір бастырды. Бұлары қалай? Қылмыскерлердің қолтаңбасын түсіріп алады деп естуші едім. Сонда мен де солардың қатарына қосылғаным ба? Қайта карцерге алып келді. Ашық сот жасап, саған мынадай кінә тағылады. Сол үшін мынадай жазаға тартыласың деген бір сәр екен ғой. Сот түгел 3 тағанның алдында да апарған жоқ. Сырттан 58-ші статьяның 10-11 тармақтары бойынша 10 жыл еңбек түзеу лагеріне ұстауға үкім шығарылған маған. Естіңегенде таңырқағаным жоқ, онша қинала да қойғаным жоқ. Аштықтан бұралып басым мең-зең болып жүрмін. Арманым карцерден құтылу, тым болмаса адам қатарлы тұтқын болу. Оны да қимай тұр ғой. 58 бен 10 жыл. Бір тыңдауға жаман емес. Жаманның айтқаны келмейді, сандырағы келеді. Тергеушінің сандырағы жобаға соқты, ақыры соттады. Сонда қалай? Менің қаншама көрген азабым зая кеткені ме? Бәріне төзіп ақтығымды қорғап қаламын деген үмітімнің үзілгені ме? Қара ниеттің бір жола жеңгені ме? Жоқ, олай емес. Жылын бере берсін. Право солардың қолында. Бірақ мен ар-ожданыма кір келтіргенім жоқ. Мені мұқата алмады. Осының өзі неге тұрады? Не болса да өзіммен кеттім. Ешкімнің обалына қалғаным жоқ. Ешкімнің бала шағасын зарлатқаным жоқ. Таққан кінә, жапқан жала менің ой пікіріме, дүниеге көзқарасыма әсер етіп, бұрынғы бағыт бағдарымнан тайдыра алған жоқ. Ішкі сенімді шайқалта алған жоқ. Әйтеуір Совет үкіметі орында ғой. Партия бар ғой. Ерте ме кеш пе бұл жаланың ақ қарасын түбінде ашады. Оған сенем. Менің өзімді өзім қаралап, жоқ нәрсені мойнына алмағаным міне сонда керек болды. Бұл қара түнектен жылтырап көрінетін саңылау, ертең жарық дүниеге қайта шығатын есікке апаратын жол. Сабыр түрі салалтын. Сөйтіп әзірге 58-ді маңдайыма қадап, 10 жылдан арқама салып, халық жауы атанып шыға келдім. Бұл жексұрын атақ соңынан республикаға еңбегі сіңген мәдениет қызметкері деген құрметті атақпен алмасады. Бірақ оған әлі көп бар.